Сәлем, достар! Біздің каналымызға қош келдіңдер. Бүгін біз қыздармен күшті ойын ойнайық деп тұрмыз. Кім ұтады, соған ақшалай сыйлық. Осы сыйлықты кім ұтады, соған берем. Ойынның шарты: қазір көзімізді байлаймыз. Таңдаңдар өздеріңе повязка. Қайсы? Мен аламын. Ала ғой. Ал, енді көзімізге тағамыз. Көзімізге тағамыз, көзімізді жұмамыз. И сосын қазір мен сендерге жейтін заттарды беремін. Соны тез кім табады, сол жеңімпаз атанады. Келістік па? Келістік. Әпкесі ананың повязкасын жөндеп жіберсін. Мен ба? Дария, сен көзіңді жұмасың ба? Мхм. Дария, сен де ойын ойнайсың ба сонда? Мен. Дайынсыңдар ма? Я. Еркежан, сен күте тұр. Сен көзіңді жұмып отыр, Еркежан, ішінде, иә ма? Қарауға вообще болмайды. Правила игрыды бұзуға болмайды. Кім бұзады правила игры, ойыннан шығады. Еркежан, келістік па? Дайынсыңдар ма? Дайынбыз. Давай. Бастаймыз қазір. Қазір бізге заттарды әкеледі. Ал біздің қыздар дайын, біз де дайынбыз. Кеттік, ауыздарыңды ашыңдар. Дария, көзіңді жұм. Давай, бір, екі, үш. Не жеп жатқандарыңды табыңдар. Мез, мез. Аруна бірінші тапты. Мен. Мез деп тапты, иә? Молодец. Ұнады ма мездің дәмі сендерге? Ұнады. Кімге ұнамады? Маған. Ұнама? А, ұнады ма? Молодец. Көзіңді жұм, Дария, көзіңді жұм. Қазір Арунада 1 балл, Еркежанда 0 балл. Еркежан, тез табуға тырысайық, иә ма? Иә. Так, келесін күтеміз қазір, күте тұрыңдар. Ауыздарыңды ашып, Еркежан, сосын сен маған жақын отыр, мен қолым жетпей қалды, иә, жаңа саған. Арунаға бірінші беріп қойдық. Көздерін қыздар жұмып отыр. Дария, көзің жұм. Байла андағымен. Байла андағымен. О, дайынсыңдар ма? Иә. Давай. Бір, екі, үш. Тез табамыз не екен. Семечки. Семечки. Арунада 2 балл. Еркежан, тез-тез айтпайсың ба? Аруна жеңіп бара жатыр. Қазір Еркежан оны қуалап жетіп алу керек. Еркежан оны қуалап жетіп алады тез-тез. Иә, Еркежан? Жарайды. Так, тез-тез-тез табуға тырыс. Сразу жедің ба, сразу айтуға тырыс. Өйткені Аруна тез айтып қояды екен. Иә ма? Аха. Так, күте тұр, қазір әлі дайын емес. Мен саған айтам аузыңды аш деп, күте тұр. Үшінші зат, бір, екі, үш. Ту, Еркежан, сен жыбырлап кетесің да, менің қасығым басқа жақта қалып қалады. Мандарин. Мандарин емес. Тез, Еркежан, айт. Не? Апельсин. Молодец. Апельсин. Аруна әлі жеп отыр, білмейтін не зат екен. Таппадың ба, Аруна? Мандарин деп айтқанмын. Мандарин мен апельсин дәмі басқа ғой. Апельсин қышқыл болады, мандарин тәтті болады, иә? Так, счет 2-1. 2-1. Так, Еркежан, сен жыбырламай, просто бері қарай жақын отыршы. А то мен қасықты басқа жаққа апаратам, сен басқа жақтан келіп қоясың. Давайте. Бір, екі, үш. Тез, тез, тез. Огурцы. Соленые огурцы, иә? Бутылок. Арунаға дәмі ұнамаған сияқты. А? Так, 2-2 счет. Арунада 2, Еркежанда 2. Еркежан тәтесін қуып жетті, достар. Комментарийға жазып кетіңдер, кім осы ойында ұтады деп ойлайсыңдар? Еркежан ба, әлде Аруна ма? Молодец. Қазір. Қазір. Дария, сен кім жеңеді деп ойлайсың? А, сен жеңесің. Дария өзін жеңеді деп ойлап тұр қазір, достар. Так. Біздің бесінші затымыз. Бесінші затымыз ол мынандай. Давай. Давайте, тез. Брокколи. Аруна бірінші айтып қойды. 3-2. Кімге ұнайды брокколи, кімге ұнамайды? Ұнамайды. Ұнамай ма? Ұнамайды. Дарияға да ұнамайды. Ұнамайды. Ұнамай ма саған? Дарияға ұнамайды екен. Счет 3-2. Еркежан, тезірек айтуға тырыс, иә ма? Иә. Біз Еркежанға болеть етеміз. Еркежан жеңеді деп ойлаймыз қазір. Так, біздің алтыншы затымыз осындай. Күте тұрыңдар. Давай. Не ол? Малина. Малина. Ойбай. Еркежан, Дария тауып алды ғой. Аруна айтып қойды бірінші. Еркежан, сен неге таба алмай жатсың? Білмеймін, қандай мынау. Е. Дәм басқаша болып тұр ма? Өйткені оны біз жазда алып морозилкаға қатырып қойғанбыз, иә? Иә. Соны алып қыздарға қазір жылытып бердік. Сондықтан дәмі өзгеше болып тұрған сияқты. Так, счет 4-те. Аруна, көрсет, 4-те. Еркежан, сенде қандай счет? Көрсет. 2, дұрыс. 4-2. Қазір бір зат береміз. Мынау біздің жетінші затымыз. Бұны, Еркежан, тез табуға тырыс. Не ол? А, Еркежан? Жегем. Аты? Қандай екен? Тәтті ма, Еркежан? Граната. Жоқ, граната емес. Виноград. Жоқ. Басқа жоқ па? Бұлар атын білмейтін сияқты. Тағы да жейсің ба? Иә. Тағы да жеп көресіңдер ма соны? Аха. Иә. Кәне, тағы да берейін. Жоқ, бұлар дәмін түсінбей қалып. Жоқ, жаңағын. Ой, жынды екен мына қыз. Ол смородина. Ешкім таппады. Смородина. Кішкентай қара-қара домалақ домалақ. Аха. Так, счет 6-да. Иә? 6-да ма? Жоқ, 4-те. А, 4-2. Енді біздің келесі затымыз ол мынандай. Үлкен, ауыздарыңды ашыңдар. Тезірек табыңдар. Асықпаңдар, жеп алыңдар, ойлан. Ержан, малина. Аруна тапты. Арунада 5. Иә, Арунада 5. Еркежанда 2. Қазір Еркежан тез-тез қуалап жетеді. Иә, не екенін табады. Енді біздің соңғы, иә? Соңғы ма? Дәмді, иә. Соңғы затымыз. Бұл негізі дәмі ерекше. Сразу айтуға тырысыңдар. Бұның дәмі ерекше. Бір ерекше зат. Давай, тез, тез. Шоколад. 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 А, Еркежан бірінші тапты. Дария подсказка жасады. Қалай екен дәмі? Дәмді ма? Вкусный? Дарияның көзі ашық, рахат, бәрін көріп отыр. Енді көзімізді ашамыз. Көзімізді ашамыз. И ойын қалай болды айтамыз. Қалай болды ойын, Аруна? Ұнады ма? Ненің дәмі саған ұнамады и саған прям вообще жаман болды? Ең ұнағаны смородина. Смородина ұнады ма? Бірақ таппадым оны сен. Саған не ұнады, Дария? Шоколад ұнады, мармелад ұнады. Мармелад ұнады ма? Мармелад жеген жоқпыз ғой біз. Так, Еркежан, саған не ұнады? Смородина. Тоже смородина ұнады ма? Шоколад ешкімге ұнамаған А, жоқ қой. шоколад. Шоколад ұнады ма? Так, а не ұнамады саған? Сен жегің келмей, фу деп не ұнамады саған? Брокколи. Брокколи? Сен жақсы көретін едің ғой брокколиді. А, жақсы көрмейсің ба? Все, ал достар, сендерге қай, а, міне, кімде? Кім ұтты? Счет қандай болды? 5-3. Мен 5-3 болды. Шоколадты Еркежан тапты ғой. Ал енді мынау призовой. Ал енді біздің ойынымызда бүгін жеңіске жеткен Аруна. Арунаға сыйлығымызды береміз. Аруна, ойбай. Еркежан, сен ұтпадың ғой. А? Саған ойынға қатысқан үшін Аруна саған беріп жатыр, иә. Ойбай, Аруна өзіне түк алмай, екі сестренкасына ақшасын бере салды. Ой, жаным менің, жаным менің, ботам. Так, енді, достар, сендерге бүгін біздің видеомыз ұнаса, лайк басып, комментарий жазамыз. Бүгінгі ойында кім мықты болды деп ойлайсыңдар, соның атын жазып кетіңдер комментарийға: Аруна, Дария или Еркежан. Қайсысына көбірек сендер балл бересіңдер, соның атын жазып кетіңдер. Сау болыңдар! Дария, айт достарға, не айтамыз? Басып, комментарий. Иә, лайк басып, комментарий жазыңдар, сердечко басыңдар, иә. Всем пока! Пока. Пока.